Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Біздің бүгінгі өтетін жаңа сабағымыздың тақырыбы электронды поштамен файлдарды қабылдау және жіберу. Психологиялық ахуал. Ал балалар, кітабымызды ашамыз, кітабымыздан 28-ші параграф, дәптерімізді ашайық, қаламызды алайық. Ал бүгінгі сабағымызға дайын болсақ, алдымызға қарап, видео сабақты жақсылап көреміз. Алдымен өткен сабаққа біраз шолу жасап көрейік. Бұл 3.90-да өтіп қойғанбыз бұл тақырыптарды. Модем дегеніміз не? Есімізге түсірейік. Модем дегеніміз компьютерге телефон желісі арқылы мәлімет алмасуға мүмкіндік беретін құрылғы. Екінші, қазіргі заманғы интернет байланыс түрлері. Қандай интернет байланыс түрлерін білеміз? Я, дұрыс айтасындар. Skype бар, Mail, Агент бар, Чат бар, Facebook, Twitter, Instagram бар, тада көп деген интернет байланыс түрлері бар. Браузердің түрлері. Ал қандай браузерлер білеміз? Internet Explorer, Opera, Opera бар, Google Chrome, Майзл сияқты әр түрлі браузер түрлері бар. Ал интернет 1969 жылы Апранет желісінің негізінде пайда болған. Ал провайдер дегеніміз неді? Провайдер бұл ұйым мен жеке тұлғаларға интернет қызметтерін ұсынатын компания. Ал eGov, edu.kz, agorda.kz деген туралы естігеніміз бар ма? Бұл мемлекеттік сайттар. eGov, edu.kz, agorda.kz. Ал енді дәптерімізді ашып, дәптерімізге жазып алайық. Бүгінгі жаңа сабағымыз өтетін тірек сөздеріміз екі тірек сөзден тұрады. Дерек алмасу және поштаны жөнелту. Біздің бүгінгі жаңа сабақта үйренетініміз интернет арқылы деректерді қабылдау және жіберу үшін файлдар мен бұлмаларды құру және оларды жою. Біз файлдар мен бұлмалар туралы жақсы білеміз. Интернет арқылы деректер жіберу үшін электронды почтаны қолданамыз бүгін. Біз өткен сабақта электронды почтаны ашуды үйренгенбіз және электронды почтаның паролінің сенімділігі туралы өткенбіз. Ал енді бүгін осы почта арқылы бір-бірімізге хат жазып көруді үйренеміз. Ал енді осы электрондық почта дегеніміз не? Электрондық почтаның қысқартылған түрі email. Бұл компьютерлік желі арқылы хабарлама жөнелту және қабылдау тәсілі. Кәдімгі почтаның жұмыс істеу реті бәрімізге белгілі. Конвертке қағазға хат жазамыз да, оны конвертке салып, почта жәшігіне саламыз. Содан кейін ол жөнелтушінің почта бөліміне жеткізіледі. Сол жерден қажетті жазып қойылған адрес арқылы почта бөлімшесі оны транспорт арқылы жеткізіп, жазылған адрес бойынша почталық жәшігіне салады. Электрондық почтада осыған ұқсас жұмыс істейді. Бірақ кәдімгі почтаның жұмысы өте көп. Ал электрондық почта бұл жерде электронды түрде лезде жіберіп отырады. Электрондық почта хат орны электронды хабарлама жібереді. Почта бөлімі болып, бұл жерде почталық сервер жұмыс жасайды. Ал транспорт ретінде компьютерлік желі жұмыс жасайды. Яғни электрондық почта бұл жай почтаның жұмыс істеуін жеңілдететін. Электрондық почта болып табылады. Ал енді осы электрондық поштаның негізін қалаушысы Рэй Томлинсон. Ол 1971 жылы компьютерлер арасында поштамен алмасу мүмкіндігін жүзеге асырды. Бұл бағдарламада екі бағдарлама жұмыс жасаған. Біріншісі хат жібереді, ал екіншісі сол хатты оқиды. Электронның енді поштаның мекен жайына тоқталып өтейік. Біз өткен сабақта әр қайсымыз өзіміз электрондық почтамызды
үй тапсырмасы ретінде электронды почта ашып, оны жазы жібергенбізе. Осы жерде, мысалына төмен жақта тұр, niazova@yahoo.com деп тұре. Бұл жерде Ниязова дегеніміз пайдаланушының аты, ал Yahoo.com дегеніміз сервер атауы. Сол сияқты Алдамжарова дегенде пайдаланушының аты, Яндекс.ру дегеніміз сервер атауы. Осы сияқты өзіміздің электрондық почтамыздың пайдаланушы атымыз қайсы, сервер атауы қайсы екенін білетін боламыз. Яғни сервер атауы дегеніміз пошталық жәшік қай серверде ашылса, сол сервердің атауы аталады. Яғни Яндекс-та ашылды ма, Yahoo-да ашылды ма, жоқ әлде Mail.ru-да ашылды ма, жоқ әлде Gmail-де ашылды ма. Яғни собачкадан кейінгі тұрғанымыз бұл сервер атауы болып табылады. Ал енді электрондық поштаның қандай артықшылықтары бар? Бұл жерде хабарлама жіберудің жылдамдығы. Екінші, электрондық хатқа мәтіннен басқа дыбыс, сурет, бағдарлама, тіпті видеода жіберуімізге болады. Үшінші, бұл оңай жіберу, хат жіберу және арзанға түседі. Төртінші, хатты шифрлеуге болады. Бесінші, автоматты түрде хатты өңдеуге болады. Жіберген хатымызды қайтадан өңдесек болады. Алтыншы, бір хатты бір емес бірнеше адамға қатар жіберуге болады. Бір хатты бірнеше мекен жайға жіберуге болады. Ал енді осы хатты қалай жібереміз? Соған тоқталып өтейік. Міне, мысалы, бұл жерде Mail.ru почтасы ашылған, яғни Gmail почтасы да осыған ұқсас келеді. Бізде мынадай автоматты түрде папкалар құрылады. Входящие, сомнительные, эмаги, отправленные, черновики, корзина деген сияқты. Входящие дегеніміз бізге келіп түскен хаттар. Отправленные деген біздің өзіміздің осы почтада отырып жіберген хаттарымыз. Черновике, егер бір хатты жазып сақтап қойдық, черновике сақталып қояды. Оны кез келген уақытта өңдеп жіберуімізге болады. Корзина, яғни керек емес хаттарымызды осы корзинаға саламыз. Енді бізде написать письмо. Ең бірінші біз осы написать письмо дегенді басамыз. Хат жіберу үшін осы написать письмоны басамыз. Міне, сол кезде бізге мынандай тереземіз шығады. Міне, кому деген жерге кімге хат жазғымыз келеді, соның электрондық поштасын жазамыз. Егер бірнеше адамға жазғымыз келетін болса, онда бір электрондық пошта жазғаннан кейін ортасына міндетті түрде үтір нүкте қойып, екіншісін одан кейін тағы үтір нүкте қойып, үшіншісін жаза берсек болады. Мына тема деген жерге хатымыздың тақырыбын жазамыз. Егер де біз қандай да бір файлды қосып жібергіміз келетін болса, сурет, болмаса жазылған файлды, онда мына прикрепить файл дегенді басамыз. Осыны басып, компьютеріміздегі немесе соткамыздағы керек файлды таңдап аламыз да, окей батырмасын бассақ, бізге осы жерге файлымыз жүктеледі. Одан кейін простой текст. Бұл жерге кәдімгі клавиатура мен текстерді жазамыз. Жазамыз және отправить дегенді басатын болсақ, біздің хатымыз жөнеледі. Сол мезетте ақ ол хатымыз барады. Ал енді сабағымыз түсінікті болса, үй жұмысы. Біз білеміз, 12-ші сәуір бұл ғарышкерлер күні болатын. Осы Қазақстаннан шыққан 3 ғарышкеріміз бар. Осы ғарышкерлер туралы не білесің дейді. Төмендегі мәтінді компьютерде болмаса, соткамызда теріп, бумаға сақтаймыз. Осы сақтап қойған файлымызды досымыздың электронды адресіне жіберу қажетпіз. Яғни ол досың ол хатты алғаннан кейін мәтінді толықтырып, ары қарай жолда бір-бірімізге хат алмасып үйренеміз. Яғни біздің жазатын мәтініміз мынадай: Тоқтар Әубәкіров ғарышта 7 күн 22 сағат 13 минут болды. Талғат Мұсабаев ғарышта 341 күн 9 сағат 48 минут болды. Ал Айдын Айымбетов 9 күн 20 сағат 13 минут 51 секунд болды. Осы мәтінді жазып, бір-бірімізге почта арқылы жолдаймыз. Ал енді осы бүгінгі сабақта қандай маңызды ақпарат, қандай мәселеге тоқталдық, соған тоқталып өтейік. Дәптерімізге бұны міндетті түрде жазамыз. Сабақта алған 3 маңызды ақпарат. Жазамыз, қандай маңызды 3 ақпарат алдық.
Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.